Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы, студиядан Азымда Өтәліғызы. Еліміздің ақша жиыны наурыз айында 0,13%-ға өсіп, 12,322 триллион тенгеге жетті. Бұл туралы ұлттық банк хабарлап отыр. Жылдың басында ол 3,19%-ға қысқарған еді. Айналымдағы қолма-қол ақша көлемі де наурыз айында 0,16%-ға артып, 1,037 триллион тенгеге жетті. Жыл басында бұл көрсеткіш 7,16%-ға кемген болатын. Банк жүйесіндегі депозиттер де 0,11%-ға өсіп, 11,284 триллион тенгеге жетті. Евразиялық банк еліміздің үш қаласында бөлімшелерін жапты. Бұл туралы кейс сайтында хабарланды. Филиалдарының жұмысы Ақсу, Екібастұз, Рудны шаһарларында тоқтатылған. Мұндай шешімді директорлар кеңесі шығарыпты. Жалпы аталған қаржы құрылымы 2015 жылдың 1-90-ның қорытындысы бойынша актив көлемі жағынан 38 банктің ішінде 10-шы орынға жайғасқан. Қазақстандықтар Германияда баспана алу үшін миллион евроға дейін қаржы жұмсайды. Отандастарымыз сатып алатын үйлердің құны 25 мыңнан 1 миллион евро аралығында құбылады. Бұл туралы DEM Group бас директоры Екатерина Демедова LS порталына хабарлады. Оның айтуынша, қазақстандықтар үйді инвестиция ретінде де баспана ретінде де пайдалануда. Сондай-ақ үй иелеріне және олардың отбасыларына 6 ай бойы елде жүруге рұқсат беретін Шенген визасы рәсімделеді. Және олар мүлікті жалға беріп, жылдық 10-12% табыс табады. Айта кетейік, Германияда мультивиза құны 25 мың евро. Бұл елде шетелдіктерге баспана алу үшін жылдық 2,5-3,5% несие беріледі. Қаржы институттары нысан құнының 40-50% 10 жыл мерзіммен несиелендіреді. Ал қарыз алушылар тек баспана құнының 60% барын растау керек. Жалпы Берлиндегі пәтердің 1 шаршы метрі 2,5-3,5 евро аралығында құбылады. Мюнхенде бұл баға 3,5, ал Лейпцигте 2 мың евро. Ұлыбритания экономикасының өсу қарқыны екесеге баяулады. Елдің жалпы ішкі өнімі биылғы жылдың 1-90-ында небәрі 0,13%-ға өсті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 есе аз. Аталған көрсеткіш ұлттық экономика рецессияға ұшырай жаздаған кездегі 2012 жылдан бері ең нашар сан. Дегенмен наурызда жаңа жоба ұсынған қаржы министрі Джордж Осборн ел экономикасының өрге басып келе жатқан туралы есеп берді. Ал сарапшылар бұны қызмет көрсету құрылыс саласындағы белсенділіктің төмендеуінен болған уақытша құбылыс деп отыр. Алайда бұл сандар бірнеше күннен кейін парламент сайлайтын британдықтардың көңіл күйіне әсер етуі сөзсіз. Apple капитализациясы алдағы жылдары 1 триллион долларын асып түседі. Бұл туралы Кентер Фиджеральд сарапшылары хабарлап отыр. Қаржы компаниясы Apple акциясының котировкаларына қатысты болжамды алдағы 12 айда бір құнды қағаз үшін 180 доллардан 195 долларға қымбаттатты. Осылайша америкалық фирма капитализациясы 1,1 триллион долларды құрамақ. Біз компанияда қазір түбегейлі өзгерістер болып жатыр деген болжам жасап отырмыз, дейді Кентер сарапшысы. Оның айтуынша, iPhone 6 смартфоны осыған дейінгі өнімдерге қарағанда қатты қарқынмен саудаланып жатыр. Оның үстіне ақылды сағат Apple Watch та компания тарихындағы ең өтімді өнім болмақ. Көлік өндірісі туралы сыбыстарға қарағанда Apple инновациялық технологияларды қолға алған сынды, дейді маман. Sixas Quenna, Macquarie Research, BTIG Research және RBC сынды өзге компаниялардың мамандарда. Apple құнды қағаздарының бағасына қатысты болжамды 150-ден 160-қа өсірді. 155 доллар котировкасы мен нарықтағы баға 903 миллиард доллар болмақ. Жуырда компания есеп беріп табысының 33%-ға өскенін көрсетті. Америкалық Google компаниясы Европа бұқаралық ақпарат құралдарына 150 миллион евро инвестиция құюды жоспарлап отыр. Оның қатарында журналистикаға қатысты стартаптар да бар. Қаржы басылымдар ғаламтордан материалдарын жариялау арқылы табыс табуына жәрдем ретінде жұмсалмақ. Google қазірден бастап бірнеше басылымдармен келісімге отырып қойған. Оның ішінде британдық The Financial Times сынды бірқатар басылымдар бар. Ал осыған дейін Google-дың жаңалықтар жүйесін сынаған бірқатар басылымдар бұл тізімге енбепті. Қаржылай көмекпен басқа Google сараптамалық мәліметтер, жарнама, қосымша және ақылы жазылымды пайдаланып ақша табудың жолдарын түсіндіреді. Әзірге айтарымыз осы, хабарымызды 24 кез сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.